Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Сіздермен бірге заманай бағдарламасында мен Заманбек Тілеулиев. Халық жағдайы нашарлығы соншалық, елімізде несиесі жоқ адамдарды таба алмайсыз. Әр қазақстандықтың басында несие бар десе де болады. Мұның себебі халықтың табысы жұмсалатын шығыннан әлде қайда төмен болуы. Сондықтан халық несиеге өмір сүруге мәжбүр. Ол аз болғандай, несие пайыздары өте жоғары. Бұл тығырықтан қалай шығуға болады? Несие пайыздарын азайтудың қандай жолдары бар? Сол туралы айта кетейік. Несие пайыздарын бұйрық немесе заң шығару арқылы азайтуға болмайды. Ол үшін несиелік пайыздар қалай құралатынын түсінуіміз қажет. Ел экономикасы, өмір сүру деңгейі, инфляция, түсетін табыс мөлшері несиені қайтармау қаупі сияқты көрсеткіштер пайыз мөлшерінің құрылуына тікелей әсер етеді. Егер де ел экономикасы мен өмір сүру деңгейі төмен деңгейде болса, инфляция жоғары болса, несиені қайтармау қаупі де жоғары болады. Осының барлығы несиелік пайызының жоғары болуына әкеліп соғады. Оған қоса банктің өзінің қосатын табыс пайызы бар. Барлығын қосқанда, ақшаны қайтарған кезде біз бір сумма алып, үстінен тағы соншама ақша қосып қайтарамыз. Демек, еліміздегі өмір сүру деңгейі мен экономика деңгейін жоғарылатып, инфляцияны төмендетпей, немесе қалыптандырмай, банктер пайыз мөлшерін қаласа да төмендете алмайды. Қазақстан демократиялық таңдауы билікке келген кезден бастап, несие пайызын төмендету үшін барлық қажетті шаралар қолданылатын болады. Қазіргі билік сияқты халықты ақымақ етіп, бұйрықтар арқылы көз бояушылық жасау деген мүлдем болмайды. Сол себептен қазірден бастап біз сіздерге несие пайызы қалай құралатынын түсіндіріп отырмыз. Қазақстанның демократиялық таңдауы экономика мен өмір сүру деңгейін жоғарылатып, инфляцияны төмендету арқылы, ақша айналымын ұлғайту арқылы несие пайызын 5% деңгейге дейін түсіруге мақсат қояды. Өткен шығарылымда айтылып кеткен экономиканы жандандыру амалдары арқылы біз елімізде ақша айналымын ұлғайта аламыз. Халық қазіргідей жаппай несиеге батпайтын болады. Егер де табатын табыс мөлшері жұмсалатын шығынға сәйкес болса, банктерден несие ала беру қажеттілігі де азаяды. Ал ол өз кезегінде несие пайызының төмендеуіне әкеледі. Экономиканы жандандырып, халықтың жағдайын тез арада жеңілдету мақсатымен Қазақстан демократиялық таңдауы билікке келген соң несиелік амнистия жасайтын туралы жариялайды. Несиелік амнистия дегеніміз жеке тұлғалардың несиесін толықтай жабу. Жабылатын несиелер тізіміне 30 миллион теңгеден аспайтын ипотека, барлық тұтынушы ақшалай және автокөлік несиелер жатады. Егер де сізде қаржылай жағдайыңыз болмай, төленбей қалып қойған несиеңіз болса, ол несиелер де жабылатын болады. Бұл амнистия Назарбаев пен оның билігінің кесірінен қиналған халықтың алатын өте мақсы десе де болады. Бұл жоспарды орындау үшін мемлекет тарапынан арнайы несие жабуға бағытталған қаржы бөлінетін болады. Сол қаржы банктерге түскен соң, банктер барлық жеке тұлғалардың несиелері мен ипотекаларын жабуға міндетті болады. Жаппай амнистия жасау үшін шамамен 5-6 триллион теңге, немесе 15 миллиард доллар қажет. Біздің бай мемлекет үшін бұл жасауға мүмкін әрекет. Және табуға мүмкін сумма. Естеріңізде болса, Назарбаев жыл сайын өзінің жеке банктеріне миллиардтаған доллар ақша құйып жатады. Назарбаевтың жаппай несиелік амнистия жасауға мүмкіншілігі әбден болды. Алайда ол оны жасамады. Өйткені Назарбаев билігі үшін халық ахуалы маңызды емес. Сондықтан халықтың мүддесін халық өзі қорғап, өзі талап ету арқылы жағдайын жасауы тиіс. Қазіргідей отыра беретін болсақ, бізге біреу жағдайымызды түзеп бере алмайды. Қазіргі билікте отырған адамдар халық қамын ойлаған білікті мамандар емес. Олардың көбісі қазіргі биліктің сөзін сөйлеп келген билікке ыңғайлы қу жемқорлар. Оларды кетірмей, айтып кеткен реформалар ешқашан жасалмайды. Өз тағдырымыз өз қолымызда. Келесі бағдарламада әлеуметтік бағдарламалар туралы айтатын боламыз. Біздің бағдарламамен, достарыңызбен, жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Алға Қазақстан!